Жолдауды қолдау мақсатында Көкшетау қаласының белсенді жастары мұз айдынына жиналды. Қолдайтындықтарын тек сөзбен емес, өрнекті қимылмен де дәлелдеуге тырысты. Яғни флешмоб ұйымдастырды. Қолдарына ұстаған тулар мен үстеріне киген жейделерінде биылғы жолдау тақырыбының символына айналған шаңырақ бейнеленген. Сондай-ақ олар қаз қатар тізіліп межеленген 2050 жылды бейнеледі. Олар ел болашағы білімді, жан-жақты қалыптасқан өскелең ұрпақ қолында екендігін терең түсінеді. Жолдауда айтылған жайттерді түбегейлі жүзеге асыруға барынша үлес қосу өздерінің парызы екенін де жастар мақтанышпен жеткізді. 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап стипендия, мысалға, студенттерге стипендия 25%-ға көтеріледі. Мен жалпы айтқым келетіні, біздің жастарға жағдай жасалып жатыр. Ендігі кезде жастардың міндеті ол. Нағыз тікелей міндеті жастардың ол жағдайларды қолданып, еліміздің нығаюына өз үлесін қосу.